Америка тарапы делдал болуы тиіс. Украина Ресей арасындағы соғысты тоқтату бойынша бейбіт келісім тығырыққа тірелді. Бұл Украина үшін өте қауіпті, ал Ресей үшін бұл тиімді жағдай. Өйткені Ресей соғысты тоқтатуға мәжбүр емес, оған қаржысы да жетеді, және қазіргі уақытта әлемнің назары Иранға қарай ауғаны рас. Трамптың өзі бүгін баспасөз мәжілісін өткізді. Оның ішінде бірнеше рет Иранды жеңгенін айтты. Одан кейін Иран Ормұз бұғазы арқылы 10 мұнай танкерін өткізді деді. Бірақ бір сөзі бір-біріне келіскен жоқ. Бірі бұла деді, бірде жеңдік деді, бірде әлі жалғасады деді, бірде соққы беруіміз мүмкін екенін айтты. Қысқасы, Трамптың өзі 10 рет шатасқан кезде, әрине бір-бірі сөзімен қабыспаған кезде Ирандағы соғыс шынымен де әрі қарай қауіпті деңгейде жалғасуы мүмкін екенін айтады сарапшылар. Бүгін біз шығарылымда бұл тақырыпты теңінен талқылаймыз. Армысыздар ағайын, сәлем достар. Есімім Майда Қыдырбай. Мен әлемдегі саяси жаңалықтарды және Украина Ресей арасындағы соғысқа қатысты соңғы мәліметтермен бөлісемін. Арнамнан алыстамаңыздар, комментарий жазыңыздар. Әр жазбаларыңызды мен өзім оқимын, лүпілімді басамын. Арнама осылай көмегін тигізіп, комментарий жазып, көріп отырып жазылған адамға зор алғысымды жеткіземін. Енді олай болса, Украина Ресей арасындағы соғысқа байланысты айтатын болсақ, әрине қазір Майдан шебіндегі, әсіресе Харков өңіріндегі шабуылдар өте жиіледі. Күн түн демей, мысалы бұрын түнде ғана шабуылдар жасалатын болса, қазір Ресей 3 тәулік бойы Украина аспанын дүрілдетіп тұратын шамасы бар. Өйткені Украина тарапы да Ресейдің ішкі жағдайында, ішкі мұнай экспортына барынша қауіп төндіретін өрттерді жасауға көп күш салып жатыр. Оның ішінде кішкентай ғана дрон, осындай үлкен өртке алып келетін белгілі. Ал дронның құны $10,000, мысалы $30,000-50,000 деген жетуі мүмкін. Ал мұнай порттары, жалпы мұнайға келген шығын әрине $1,000,000 асып кететіні белгілі. Сондықтан әрине қауіпсіздік мәселесі, Ресейдің жері үлкен, барлық энергетикалық мұнай порттарын толығымен оны қауіпсіздігін қамтамасыз ету өте қиын. Сол сияқты Украинада өзінің жерін толық қамтамасыз ете алмайды. Энергетикалық нысандарға соғыстың ең бір өкінішті жері әрине ең алдымен осындай ең осал жерге жаудың ұшағы келіп тиетін. Әсіресе оны бүгінде Иран, Израиль ақш арасындағы соғыста да анық байқауға болады. Ормұз бұғазынан толығымен жабылды. 28 ақпаннан бері ақш пен Израиль бірігіп Иранға соққыға шыққаннан бері бұл бұғаздың жұмысы толығымен тоқтатылды. Көптеген кемелер өзінің қауіпсіздігі үшін әрине бұл бұғаздан өте алмай күтіп тұр соғыстың аяқталғанын. Трамп баспасөз мәжілісін өткізген кезде 10 мұнай танкерін өткізуге Иран рұқсат берді деп мәлімдеген еді, бірақ Иран тарапы бұны растаған жоқ. Шынымен де осы Ормұз бұғазынан өтпек болған бірнеше кемелерге шахед дрон шабуыл жасап, артынан өрт шыққан, тіпті бірнеше адамның із-түзсіз жоғалып кеткені анықталды. Демек, Трамптың айтқан мәлімдемесін Иран тарапы растаған жоқ. Тек қана Иран тарапы емес, жалпы әлемдік сарапшылар да оның сөзіне күмән келтіріп отыр. Өйткені бір ғана баспасөз мәжілісінде Трамп бірнеше рет Иранды жеңдік деп мәлімдеген. Одан кейін Иран келісімге келе жатыр, келмесе біз күшпен келтіреміз дегенге келтірген. Және қазіргі күні ақш тарапы құрлық әскерлерін жібергенінде анықталып отыр. Яғни келісімге келіп отырған екі тарап бір-біріне әскер жібермесі анық. Сондықтан Трамптың бір сағаттың ішінде өз сөзіне өзі 3 рет қайшы шыққанын журналистер есептеп жариялап отыр. Енді осыдан кейін әрине соғыстың әрі қарай аяқталмауы мүмкін деген ой келеді өзіңе. Өйткені өкінішке қарай әрине Иран тарапы да Ормұз бұғазын ашып Трампқа ілтипат білдіріп отырған жоқ, және оның сөзін растап отырған жоқ. Өйткені ешқандай да кемелер өтіп жатқан жоқ. Тек қана Иран тарапы Испанияның кемесіне қатысты жылы шырай білдіргені рас. Өйткені Испания Европаның ішінде алғашқы
ел болып, біздің кемелерді, біздің қару кемелерін Иранға қарсы қолдануға тыйым саламыз деп ашық жариялады. Және Испания тарапы күні кеше ғана Израильді айыптап, Ливанда, Газадағы жағдайды енді Ливанда қайталап жатыр. Израильді әлем тоқтатсын деп мәлімдеді. Қазір Испания мен Израиль сауда қатынасын, дәл қару бойынша сауда қатынасын толығымен тоқтатқан, және Испания қашанда Израильді айыптап отырған мемлекеттің бірі Европадағы, және қашанда осы Ирандағы соғыс басталған кезде де ең бірінші болып Европадағы елдің іші Испания осы ақш-ты да, Израильді да ашық айыптаған алғашқы елдің бірі. Және Европа бойынша жаңалықтың бірі қазіргі уақытта Европарламенттің бәрі қол шапалақтап тұрып қабылданған жақсы жаңалықтың бірі ол мигранттарды өзінің еліне қайтару процесін жылдамдату. Мысалы, оның алдында да Европада ондай заң болған. Мысалы, мигрант заңсыз жүретін болса, ол Испаниядан шығарылған болса, бірақ Италияның қауіпсіздік күштері оны шығара алмайтын. Қазір енді бір заң барлық Европада қолданылатын болады. Италия қабылданған заң Еуроодақтың басқа елінде де қолданылып, егерде ол мигрант заңсыз жүретін болса, елден шығару процесі өте қатты, жақсы, жүйелі жұмыс жасайтын болады. Сондықтан да Европарламенттің депутаттары қол шапалақтап тұрып қуанған, қабылданған заңның бірі осы салаға қатысты. Бұл өте қауіпті жағдай бір жағынан, өйткені қазіргі күні жалпы Еуроодақтың ішінде 5 миллионға жуық заңсыз жүрген мигранттар бар деп есептелінген. Ресми түрде ол миллионға жуық, бірақ бейресми түрде 5 миллионға жуық осы мигрант бар. Аннан қашқан, мұнан қашқан. Бірақ солардың бәрін өзінің еліне қайтару, өзінің еліне болмаса да, және Европаны тазарту процесі жүріп жатқан сияқты. Өйткені қазір шынымен де өте көп мигранттар, және қандай да бір елде саяси жағдай туса, әрине бірінші кезекте осы мигранттар алаңға шығып, өртеп, көбінесе қауіпсіздік күштеріне де қарсы заңсыз қимыл іс-әрекет істейтін де осы мигранттар деп айтуға болады. Өйткені өзінің елдерінен жете алмаған демократияны әрине Европада істейді олар. Мен өзім талай рет көзім жетті. Мысалы, бұл жақта да көбінесе осы Газадағы дағдарыс болған кезде де осы жақтағы азаматтар шығып, мысалы, Израильге қатысы бар Зара деген дүкендерді өртеп, және милицияға құқық қорғау дейікші, құқық қорғау органдарына қарсы төбелес ашып, үлкен алаңдарды жағып, сондай қатты тәртіпсіздік орнатқан. Енді қазір Европарламент бір ғана дауыспен сол мигранттардың бәрін өзінің еліне қайтаруға тез жылдам шешім шығаратын осындай заңды қабылдады, және сол заңға әрине Европарламенттің депутаттары өте қатты риза болды. Тағы айта кететіні, әрине қазіргі уақытта енді ақш, Иран, Израиль арасындағы соғысқа байланысты ол жақтан да көп мигранттар өзінің елінен қашуы әбден мүмкін. Өйткені қазіргі күнге дейін осы соғыстың салдарынан 2000-ға жуық адамның қайтыс болғаны рас осы Иранда, және 20 000-ға жуық адам жараланған деп айтады, бірақ нақты ақпарат алу қиын. Мен бұл сан одан да көп деп ойлаймын, тіпті 5 есе көп деп ойлаймын. Сондықтан әрине қай адам болмасын өзінің тыныш жерге қарай қашатыны мәлім. Мысалы, Украина-Ресей арасындағы соғыста да әрине Украина тарапы жеңілген жоқ, бірақ бәрібір де халық керейленеді, өйткені бюджеттің көп бөлігі қорғаныс саласына жұмсалатын белгілі, және қатты бір күнде тыныштық жоқ. Мысалы, 20 000-ға жуық дабыл соғылған екен, 20 000-ға жуық 4 жылдың ішінде. Бұл деген шынымен де адамды жынды қылып жіберетін факт. Сондықтан бала шағасы мен осы украиналықтардың көбісі Европаға үдере көшкен рас. 10 миллионға жуық мысалы украиналықтар Европаға қарай көшті. Біреу енді
бір бөлігі бәлкім Европа емес басқа да елдерге де барған, бірақ көп жалпы алғанда 10 миллионға жуық осы Европаға қарай бас сауғалаған рас. Иранда да дәл сондай жағдай болады. Қазіргі күннің өзінде сарапшылар, мамандар, егерде соғыс қазіргі күні тоқтаса да 3 миллионға жуық мигранттар, яғни босқындар сыртқа шығады деп мәлімдеп отыр. Ал егерде соғыс ары қарай ұзаратын болса, бұл сан 10 миллионнан да асып кетуі мүмкін. Яғни 10 миллион босқын өзінің көрші географиялық жағдайда ыңғайлы Түркияға, Ирақ, Пакистан, Ауғанстанға қарай ауып көшетіні рас. Бұл енді соғыстың ең бір өкінішті факторы. Үй жайын тастап босқын ретінде босып жүрген адамдар әрине өзінің жан саулығын, бала шағасын аман алып қалу үшін ештеңесі жоқ болса да көрші елдерге қарай бас ауып кететіні сондықтан. Өзім де босқын статусын алған адаммын. Украина Ресей арасындағы соғысқа байланысты Европаға ауа көшіп, осы жақтан соғыстың зардабын тартқан адам ретінде босқын статусын алғам. Сондықтан әрине соғыстың тоқтағанын қалаймыз, бірақ қазіргі Трамптың саясаты өзі де білмейді. Өз сөзіне бір ғана сағаттың ішінде 3 рет қарсы шығып отырған адам соғысты аяқтай ма, аяқтамай ма, ол белгісіз. Және қазіргі күні ақш тарапы осы Иран жаққа қарай 10 мыңға жуық құрлық әскерін жібергенін растады. Бұл өте көп, яғни Харк аралы болсын, әйтеуір ішке қарай, Иранның ішіне қарай кіріп, соғысты ашып жіберу, соғысты ұзартып жіберуде әбден мүмкін. Бүйткен жағдайда әрине Иран тарапы барлық ақшқа тиесілі, өздері оның алдында мәлім еткендей, базалар, әскери базаларынан бастап барлық ақшқа тиесілі нысандарды аямай атқылауы бек мүмкін. Бұл жағдайды біз әрі қарай бақылап отырамыз. Арнама жазылыңыздар, комментарий жазыңыздар. Сіздерден жылы қолдау менен кезекті жаңалық болсын. Олай болса, келесі кездескенше.